Сәлем достар, бүгін сіздермен шоколадный мраморный печенье жасаймыз. Дәміне сөз жоқ, енді өте керемет дәмі. Ол үшін бізге 100 грамм жұмсақ сары май қажет, сосын шым тұз, 4 ас қасық қант, ванилин, 3 ас қасық толтырып какао салып жақсылап араластырамыз. Енді артынан 2 жұмыртқа саламыз, разрыхлитель 1 чайная ложка саламыз. Енді 150 грамм ұн саламыз, жақсылап араластырамыз. Лопаткамен, вилкамен, қолмен араластырса болады, бірақ бұл өте жұмсақ болып шығады. Қамыр, сол үшін лопаткамен немесе вилкамен араластырсаңыздар болады. Надан да жұмсақ болса нормально. Бұдан қатты болмау керек. Бір сағатқа морозилкаға қойып қоямыз, қату үшін, чтобы біз домалақтар жасаймыз қолмен. Морозилкаға қоймасаңыздар, бұл өте жұмсақ. Солай жұмсақ болу керек қамыры, чтобы біздің печеньелеріміз жұмсақ болып шығу үшін. Осылай домалақтар илейміз, құрт секілді қылып. Домалақтап алып, сахарный пудраға жақсылап аунатып шығамыз. Бүкіл жерін қалдырмай, еш жерін қалдырмай, жақсылап сахарный пудраға аунатып, пергаментный бумаға салып, формамызға 180 градуста 15-20 минутта пісіріп аламыз. Қызып тұрған пеште максимум 20 минут қоясыздар, 15-20. 20 минуттан асып кетпесін, әйтпесе печеньелеріңіз қатты болып қалады. Жұмсақ болып шығу үшін 15-20 минуттан, әркім духовкасы әртүрлі, сол үшін бақылаңыздар. Аз болсын, сіздерге өте керемет болып шығады, жасап көріңіздер обязательно. Магазиндегі пряниктерден, печеньелерден әлде қайда дәмді, әрі бюджетный болып шығады. Какаоны өте жақсысын таңдаңыз, дәмге қатты дәмі шығады. Назарларыңызға рахмет.